Әдетте үлкен жиынға ғана жиналатын полиция қызметкерлері бүгін сот үкімінде бас қосты. Бұған дейін іс нөмірі 2-ші қалалық сотта қаралып, үкім облыстық ішкі істер департаментінің мәжіліс залында оқылды. Сотталушы Ринат Еркінов қыркүйек айының 25-і күні қызметте жүріп, әдеттегідей көлік жүргізушілерінің құжаттарын тексерген. Жүргізушінің сақтандыру полисі болмай, одан 30 мың теңге талап еткен. Ақша полиция қызметкерінің банктегі есеп шотына аударылған. Кейін тағы бір көлік иесі ұсталды. Ол ішімдік ішіп рөлге отырған. Сотталушы Еркінов көлікті мас күйінде басқарған жүргізушіден 50 мың теңге пара алған. Ақша тағы да банктегі есепшотқа аударылды. Екі дерек бойынша бүгін полиция қызметкері 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Подсудимого Еркинова, защитник адвоката Аристанова. Сотталушы Ринат Еркінов Қылмыстық кодекстің пара алу бабы бойынша кінәлі деп танылып, 3 жылға бас бостандығынан айырылады. Оның бар мүлкі тәркіленіп, өмір бойы құқық қорғау органдарында қызмет ету құқығынан айыру жазасы тағайындалады. Сот пара алуға жағдай жасап отырған облыстық ішкі істер департаментіне қатысты жеке қаулы шығарды. Судья Әлима Әлділованың айтуынша, полиция қызметкерлерінің бар жұмысы бейне бақылау камералары арқылы қадағаланып отыруы керек. Ал жол патрульдік полициясының қызметінде камера жоқ. Болған күннің өзінде істен шыққан. Сондықтан техникалық мүмкіндікті арттырып, бақылауды күшейту тапсырылды. Ал сотталушы Ринат Еркіновтің қорғаушысы Жұмабай Аристановтың айтуынша, мемлекеттік айыптаушы соттан айыппұл салуды сұраған. Айыппұл салуға мүмкіндік болып сотта, себебі оның жанұясында кәмелетке толмаған 6 жасар және 9 жасар қызы бар, әйелі осы жүкті 7 айлық. Оның бәрі анықты медициналық анықтама сотқа берілген болатын. Сонымен қатар барлық тумалары жиналып, айыппұл салуға ақшасын дайындап тұрғанбыз. Ол банкке депозитке салып қойып, сол банктің түбіртегін, яғни айыппұл салуға мүмкіндігіңіз бар деген анықтаманы да сотқа берген болатынбыз. Сонымен қатар мемлекетті айыптаушы жаза ретінде айыппұл салу сұраған. Ол мен қорғау тарапы және мен қорғаумын Еркінов толығымен келістік айыппұл салуға. Негізі 5 миллион 600 мың теңге штраф. Облыстық ішкі істер департаментінің ғимаратында бүгін жол патрульдік қызметінің тағы 2 полицейі әріптестерінің көз алдында пара алғаны үшін сотталды. Облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, көшпелі сот отырысы өзге полиция қызметкерлеріне сабақ болсын деген ниетпен мәжіліс залында өткізілген. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік.